Бұл Тілек подкаст каналы. Дін қашан пайда болды? Бұған екі түсіндірме бар. Біріншісі зайырлы қоғамның деп айтсақ болады, одан кейін діни түсіндірме деп айтады. Діни көзқарастарға келетін болсақ, бұда адам мен дін екеуі қатар. Және оны аспаннан түсті деп есептейді. Өйткені сол кезеңдерде адамдарда Аллахтан бөлек нәрсеге табынушылықтар көбейді. Бірақ ол кезеңде Құдай жоқ деген адамдар таба алмаймыз. Ғылым даму үшін бірнеше факторлар, соған бейім жастар керек. Ол 40-тан біреу шығуы мүмкін. Дәрігерлердің бірінші болып Құдайды мойындамаған деді. Өйткені біз деді, адам деді, бұл керемет жаратылыс Құдайды мойындататын деді. Күнәһар болып кеткен адамды осы 4 элемент тазалайды. Фаянфу фихи рух, адам ананың құрсанып жатқан кезде Аллах періште жіберіп жанды үрлейді, ол Аллахтан келген нәрсе. Тәннің азығын біз тауыппыз, ал жанның азығын іздейтін кездер бар да. Біз бір нәрсені естен шығармауымыз керек. Ілім екі түрлі. Бір ілім бар, жаратылысты зерттеу ілімі. Ол сені маман қылады. Енді бір ілім бар, біз бұны ұмытып қалдық. Бұл жаратушыны тану ілімі. Бұны дін үйретеді. Бұл ілім сені адам қылады.